Менің атым Светлана. Мен Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтында оқимын. Мен қазақ тілде білім аламын. Себебі қазақ тілі мемлекеттік тіл. Я Мадей, студент Аркалыкского государственного педагогического института. Русский язык мне нужен для общения с друзьями, так как наша страна многонациональная. I'm Aida. I'm student of Arkalyk State Pedagogical Institute, named after Ibrahim Altınsar. I learn English because English is an international language which we use to communicate with people from other countries. And I think three multilingualism is the way to success. So let's listen what think about it our students. Я біздің мемлекетімізде мемлекеттік қазақ тілі. Бірақ Абай атамыз айтып кеткендей, бір тіл білсең бір адамсың, екі тіл білсең екі адамсың дейді. Ал Әл-Фараби бабамыз 70-ке жоқ тіл білген. Солай айтпақшы, қазіргі кезде қазақ елімізге, осы қазақ жұртымызға үш тұғырлы тіл ешқашан артықтық етпейді. Бұл тек біздің өлке, біздің мерейімізді арттырып, еліміз одан ары қарай дамытатын ғана пайдасы болады. Сонымен ел ертеңін ойлаған ағаларымыз әрине елді артқа тартатын заң шығармайтын белгілі. Сол себепті еліміздің және жұртымыздың өзге басқа да мемлекеттердің алдында өз дәрежесін көтеруіне бұл үш тұғырлы тіл ең басты бір қаруымыз деп ойлаймын. Казахстан должен восприниматься во всем мире как высокообразованная страна, население которой знает три языка. Это казахский язык, государственный язык, русский язык, язык межнациональное общение и английский язык, язык успешной интеграции в глобальную экономику. We need to know English because it's the language of science and the innovation. Дін оянып, тіл тіріліп жатқанда, малын басқа, бола мекен мақтанға. Қазақ елі өзі жерде жүргенмен қасиеті тұр ғой бүгін аспанда. Тілім менің, үнім менің нұрлы күн, жер шарының бейігінде тұр бүгін. Мен тілімді мәңгі мақтан етемін, тілсіз менің болмас әсте тірлігім. Мен өз тілімді мақтан етемін. Елбасымыз айтқандай, болашақ жастардың қолында, ал жастар сол кемел болашаққа жету үшін бүгінде орыс тілін, ағылшын тілін жетік меңгеру қажет. Сол себептен де мен елбасымыздың үш тұғырлы тіл саясатын қолдаймын. Үш тұғырлы тіл заман талабы. Қазақ тілі мемлекеттік тіл, орыс тілі ұлтаралық қатынас тілі, ал ағылшын тілі жаһандық экономикаға ойдағыдай кірігу тілі. Біз мейлінше заман ағымына сай озық технологиялардың тілін жетік меңгеруге бейім болуымыз керек. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев.